Сыртынан қарасаң, бұл кітапхана өзге кітапханалардан еш ерекшеленбейді. Бірақ ішінде бірде бір кітап жоқ, бір бөлмені табуға болады. Мұнда келген ондаған адамдар ингредиенттерді оқымайды, кеседі, қайнатады және қуырады. Мұнда олар бюджеттік және сонымен бірге дәмді тағамдар дайындауды үйрететін аспаздық курстарды ұсынады. Глория курстардың тұрақты қатысушысы. Аспаздық дайындықтан басқа ол жаңа достар табуға келеді. I was lonely and vulnerable. Мен жалғыз едім және осы курстар арқылы жаңа достармен араласқым келді. Кейде бізге басқалармен араласып бірге жақсы уақыт өткізетін орын қажет. Сабақтың басқа қатысушылары үшін әлеуметтену де маңызды. Әр түрлі елдерден келген көптеген адамдармен танысу бұл әрекетті өте қызықты етеді. Бұл адамдарды оқшауланудан алшақтатады. Бұл психикалық денсаулыққа пайдалы, сонымен қатар бұл өте жағымды адамдар тобы. Бірақ қарым-қатынас бұл курстардың жалғыз мақсаты емес. Олар сондай-ақ қолжетімді тағамдарды дайындауға үйретіледі. Өйткені елде өмір сүру дағдарысы өсуде. Біз бюджеттер туралы ойлаймыз және тағамдарды адамдарға қолжетімді етуге тырысамыз. Азық-түлік тапшылығы бүгінде үлкен проблема болып табылады, өйткені көптеген австралиялықтар өздерінің әрбір долларын санайды. Әр сабақтың соңында жағымды бонус, жағымды компанияда тегін түскі ас ішу беріледі. Жуырда ағылшын Чештер округіндегі Честер хайуанаттар бағында екі сирек кездесетін Эдип Тамарин дүниеге келді. Туылған кезде бұл кішкентай маймылдардың салмағы небәрі 40 грамм болды. Олардың ұзындығы 10 сантиметрді құрады, сондықтан қамқоршылар маймылдарды гольф топтарымен салыстырды. Қазір кішкентай маймылдар өсіп ата-анасының артында айқын көрінеді. Эдип Тамариндердің балапандарын әкесі күтуде. Бұл олардың аналарын тек тамақтандыру үшін әкеледі, алайда топтың қалған мүшелері де балаларды тәрбиелеуге көмектеседі, өйткені бұл оларда қалыпты жағдай, тек басым жұпта көбейту артықшылығы бар. Эдип Тамариндері Колумбиядың солтүстік батысында ғана Кариб теңізінің жағалауында мекендейді. Олар тропикалық ормандарда тұрады. Қазір бұл сирек кездесетін жануарлардың 95% жойылып кеткен. Себебі тіршілік ету ортасының жоғалуы байқалады. Табиғатта тек 2000 ересек Эдип Тамариндері қалды. Честер хайуанаттар бағында қазір 8 маймыл бар. Жақында бұл маймылдар жетіліп, тәуелсіз бола түседі. Мұндай дастархандар мен перделер ғасырлар бойы қарапайым табысы бар сириялықтардың үйлеріндегі интерьердің бір бөлігі болды. Бұл маталар кестемен емес, басып шығарумен безендірілген. Олар арзан болды, бірақ әдемі көрінді. Қазір Дамаскіде ескі өнерге арналған көрме өтіп жатыр. Араб тілінде ол хамви деп аталады. Көрме менің досым жобасы аясында ұйымдастырылды. Ол дәстүрлі қолөнерді қолдауға бағытталған. 2011 жылы Сирияда соғыс басталғаннан кейін құлдырай бастады. Қазір біздің өндірісіміз бен маркетингіміз үшін қалыпты жағдай жоқ, біз тек аман қалуға тырысудамыз. Көрмеде дәстүрлі басып шығарылған киім кешек пен аксессуарлар да бар. Мұнда жаңа элементтер қосылды. Қолөнершілер хамвиді басқа бұйымдар үшін пайдаланды. Бұрын бұл тек дастархандарда, жастықтарда және перделерде қолданылған еді, енді одан да жақсара түсті. Баспа бұйымдарын Хасан жасайды. Ол Сириядағы осы қолөнерге маманданған ательенің иесі. Мен бұл қолөнерді жақсы көремін және онсыз өмір сүре алмаймын. Кейде егер тапсырыс болмаса, шеберлікті сақтау үшін сөмкелер мен матаның кішкене бөліктерін басып шығарамын. Үлгілерді жасау үшін Хасан табиғи ингредиенттерден жасалған ағаш штамптар мен бояуды пайдаланады. Шебер сатып алушылардың қызығушылығын арттыру үшін киімді басып шығару мен безендіре бастады. Бұл хамви өнерін сақтауға көмектеседі. Бұл Конкорд деп аталған жетілдірілген әуе рейсі 2003 жылдың қарашасында жасалды. Лайнер жолаушылар авиациясында революциялық болды, өйткені ол Атлант мұхитын кәдімгі ұшақтарға қарағанда екесе жылдам кесіп өтті. Бірақ 2000 жылы қымбат билеттер мен апаттан туындаған төмен сұраныс Air France пен British Airways-ті әйгілі ұшақты пайдаланудан шығаруға мәжбүр етті. Енді 20 жылдан астам уақыт өткен соң американдық Boom Supersonic компаниясы өте тез жүретін жолаушылар рейсін жандандыруға уәде берді. Ол Overture деп аталатын жасап жатыр. Оның дизайны сағатына 2000 шақырымнан жоғары жылдамдыққа жетуге мүмкіндік береді. Конфигурацияға байланысты бортта 64-тен 80-ге дейін жолаушы болуы мүмкін, ал ұшу қашықтығы 6800 шақырымнан асады.
Concorde was really remarkable for a 1960. Concorde шынменде 60-шы жылдардағы керемет ұшақ болды. Ол өз уақытынан әлдеқайда озық болды. Бірақ басты мәселе көптеген адамдар үшін ұшу тым қымбат еді. Елестетіп көріңізші, билет 20 мың доллар тұрды. Бірақ 60 жылдан кейін бізде жаңа материалдар, жақсартылған аэродинамика, тиімдірек қозғалтқыштар пайда болды. Барлық электроника жеңілдірек және жақсара түсті. Біз жаңа буынның дыбыстан жоғары ұшағын жасай аламыз. Tronic has gotten lighter weight and better, so we can build a new generation supersonic airplane. Фармбора 2024 халықаралық әуе көрмесінде компания өзінің жаңа экипаж кабинасын, сондай-ақ овертюра, дыбыстан жоғары қозғалтқышының даму барысы туралы жаңалықтарды ұсынды. We announced we've entered hardware test. Біз қозғалтқышты аппараттық сынауға кіріскенімізді жарияладық. Дайын қозғалтқыш небәрі 18 айда толық қуатқа жетеді деп үміттенеміз. Кабинаның ішіндегі жаңа мүмкіндіктерге ұшқыштарға Конкорд секілді мұрын түсіру функциясын қажет етпестен толық көрініспен ұшуға көмектесетін кеңейтілген шындық кіреді. Бум суперсоник директоры оған әртүрлі авиакомпаниялардан 100-ден астам тапсырыс түскенін айтады. We've got some great airlines. Овертюраға тапсырыстар, мен алдын ала тапсырыстарды United Airlines, American Airlines, Japan Airlines рәсімдеді. Бум суперсоник 2029 жылға қарай алғашқы овертюра ұшағын аспанға шығаруды жоспарлап отыр. Әйелін жоғалтып алмау. Венгрияның Тапобичке ауылында өтетін бұл жарыста бұл басты мақсат. Және ол ең қиын кедергіден басталады. Қатысушылар лас суы бар шұңқырдан өтіп, оған қымбат жүк қалдырмау керек. Биылғы жылы әртүрлі елдерден келген 36 ерлі-зайыптылар сәттілікке ие болды. Әр қайсының өз стратегиясы бар. Кейбіреулер жұбайының арқасына басын төмен қаратып көтерсе, бұл эстон стилі деп аталады. Қайсы біреуі дәстүрлі тәсілдерді қолданады, ал біреуі әйелін бір қап картоп секілді иығына көтереді. Бәсекелестердің жеңісін Литвадан ерлі-зайыптылар жұлып алды. Олар қазірдің өзінде үлкен жет тәжірибеге ие және болды олардың әйелдерді тасымалдау чемпионатындағы алғашқы алтыны емес. Бұл жолы олар 54 секундта 260 метр қашықтықты жүріп өтті. Бұл Венгриядағы жарыстың рекорды. Ол бәрін керемет жасайды, қатты ұстайды, мені мазаламайды, жүрде байқалама айқайламайды, мұқтап ұстайды, оның ауыр жұмысы бар. Біз әлемдегі ең жылдам ерлі-зайыптымыз, сондықтан мен жұбайымды мақтан тұтамын, ал 54 секунд жарыстың жаңа рекорды. Мен бұрынғыдан да бақытты бола түстім. Венгрияда әйелдерді тасымалдау чемпионаты 5-ші рет өтті. Мұндай жарыстар Финляндияда, ақшта және басқа елдерде де өткізіледі. Пула қаласы өзінің әдемі сақталған Рим амфитеатрымен танымал. Хорватияның батысындағы бұл әдемі жағалаудағы курорт сонымен қатар жаңа піскен көкөністердің, теңіз өнімдерінің және дәнді тағамдардың бай және түрлі түсті ассортименті бар азық-түлік базарымен туристерді тартады. Пула базарының тарихи ғимаратының сөрелерінің арасында тағы бір күтпеген жер жасырылған. Гурме бистро Платика осы жазда кенеттен танымал бола бастады. Онда тағамның тек бір түрі ұсынылады. Дәстүрлі балқан чеваптары. Бұл грильде туралған ет пирогтары, бірақ заманауи түрде беріледі. Қананы Мерсим мен Снежана Халилович ашты. Осы 20 жылға дейін олар туризм саласында жұмыс істеді. Алайда пандемия мен басқа да мәселелерге байланысты олар кірістерінен айырылып қалған. Нәтижесінде олар өздері үшін ерекше бизнеспен айналысуды шешті. Кейін мейрамхана ашты. Мой сын озима порцию старый сын Иан. Озима пробала, погледнаме каже. Бірінші күні менің ұлым бір кесек ет жеп көрді. Ол оны аузына салып, әке, бұл өте дәмді деді. Содан бері біз ет, дәмдеуіштер және тағы басқа кесу тұрғысынан чевапаны дайындаудың бірдей әдісін ұстандық. Біз ештеңені өзгертпедік. Уақыт өте келе біз оны аздап жетілдірдік, өйткені ол жақсаруы мүмкін. Мұндағы чевапалар тәтті паприка қосылған туралған бұзауы мен сыйыр етінен жасалған. Пита мен туралған пиязбен бірге беріледі. Чевапа рецепті барлық жерде бірдей болғанымен ет түрлеріндегі, дәмдеуіштердегі немесе өңдеудегі шамалы өзгерістер мүлдем басқа нәтиже беру мүмкін. Екі жылдан аз уақыт ішінде мейрамхана жергілікті тұрғындар мен туристерді жаулап алды. Ол 2024 жылдың шілдесінде әйгілі неміс аспазшысы Ян Хартвик көркем сериалды түсіру кезінде Истрияға барған кезде нағыз жұлдыз болды. Хартвик Мюнхенде 3 Мишлен жұлдызды мейрамхананы басқарады. Ол бассейнде қалды және жергілікті чевап оны әлемдегі көше тағамдардың ең жақсы үш тағамның бірі деп атады. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарында аспаздың мақтауы назардан тыс қалмады. Мен мұнда ештеңе жоқ деп айтуға батылым бар еді. Бұл жер өзінің тағамымен ерекше. Бұл дәмді. Мен өз отбасымды осында әкелгім келеді, сондықтан олар да оны сынап көре алады. Мен әкеме ұнайтынын білемін.
Сонымен қатар мейрамхана иелері кенеттен атақ даңқпен не істеу керектігін әлі білмей дал. Олар кенеге түсуі мүмкін дейді. Черногория курорты Катор, ЮНЕСКО-ның бүкіләлемдік мұрасы, Адриатика теңізінің көркем шығанағында жатар. Бірақ соңғы уақытта ол өзінің артықшылықтарына байланысты туристердің шамадан тыс ағынын бастан кешіруден. Нәтижесінде жолдарда көп сағаттық кептелістер пайда болады. Ал адамдардың көптігіне байланысты тар көшелерден өтуге болмайды. Қалада адамдар көп, барлық жерде көп халық жиналған, көптеген экскурсоводтар туристер тобын басқарады. Сонымен қатар автотұрақ жоқ және бұл үлкен кептелістерге әкеледі. Котор Шнара Джеймс Бондтың 2006 жылғы «Казино Рояль» фильмінде көрсетілгенмен танымал. Соңғы 10 жылда жергілікті айлаққа круиздік кемелер көбірек келді. Бұл шамамен 500 болады деп күтілуде. Vrlo često imamo situaciju da imamo Бұл өте көп. Көбінесе бір уақытта 3-4 кеме бекітіледі. Шағын кеңістікте көптеген туристерді кездестіреміз. Сонымен қатар туристік агенттіктер арқылы немесе көрші елдер мен қалалардан автобустармен келетін туристер де бар. Теңіз биологтарда туристер ағынына алаңдайды. Бұл жергілікті биоалуан түрлікке қауіп төндіреді дейді. Шығанақтың сұлулығы біздің ең құнды ресурсымыз. Сондықтан Каторға адамдар, круизді кемелер мен туристер келеді. Бұл біз сақтауымыз керек нәрсе, бірақ бұқаралық туризм мен судың сапасыздығынан байланысты атақ даңққа ие бола алмаймыз. Айта кетейік, көршілес Хорватияда ЮНЕСКО-ның бүкіләлемдік мұра тізіміне енген Дубровник курорты 2017 жылы қаланы құрметтеу бағдарламасын іске қосты. Оның айтуынша, қалада бір уақытта круиздік кемелерден 4000-нан аспайтын туристер болуы мүмкін. Бұл фрескаларда ЮНЕСКО ортағасырлық кескіндеменің маңызды коллекцияларының бірі ретінде таниды. Олар Болгария астанасының маңындағы Витоша тауларының етегіне бекітілген Боян шіркеуінің қабырғалары мен қоймаларын безендіреді. Ғибадатхана үш шектен тұрады. Біріншісі 10-шы ғасырда пайда болды. Ол кезде бұл тек часовня болатын. 13-шы ғасырда оған капелласы мен криптовалютасы бар екі қабатты ғимарат қосылды. Ал 19-шы ғасырда тағы бір қосымша салынды. Шіркеу үшін ең маңызды кезең 13-шы ғасырдың ортасы. Дәл сол кезде қабырғалар баға жетпес фрескалармен безендірілді. Жалпы иконографтар әулейлердің 240 жеке бейнесін және 90-ға жоқ композицияны жаңа өсиетпен әулей Николай өмірдің көріністерімен жасады. Боян шіркеуінде әулейлердің 240 түрлі бейнесі бар. Бұл фрескаларда әлемнің түкпір-түкпірден келген әулейлер бейнеленген. Бұл қатысу сезімін тудырады. Шіркеуге әркім өз бетінше келе алады. Болгарияда ЮНЕСКО тізіміне енгізілген 10 нысан бар. Софияда тек біреуі бар және бұл Боян шіркеуі. Сондықтан күн сайын мұнда туристер жиналады. Бұл өнерді және тарихтың осы бөлігін көру өте керемет. Сол кездегі шіркеу туралы көп нәрсе айтылады. Бұл мен үшін және менің балаларым үшін өте маңызды. Осында болғанымды мақтан тұтамын. Менің болгар тілімнен шыққаным мен үшін үлкен мәртебе. Мен суреттердің анықтығына және біз оқыған және естіген нәрселердің көпшілігін София орталығынан 15 минуттық жерде өз көзімізбен көруге болатынына таң қалдым. Боян шіркеуі өткен ғасырдың ортасына дейін белсенді болды. Жабылғаннан кейін ол 50 жылға жуық қалпына келтірілді. 2006 жылы қайта ашылды, бірақ мұражай ретінде. Ғибадатхана 1979 жылдан бері ЮНЕСКО-ның тізіміне енгізілді. Жуырда Біріккен ұлттар ұйымы ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мұра комитетінің келесі отырысы Софияда өтетінін мәлімдеді.